У меня работает сейчас 41 человек, 17% из них люди с инвалидностью. 2012 жылдан бері сентябрь айынан инватакси проекті жоба жұмыс істеп келе жатыр. Адамның бір бұзылып қалған бір бөлшегін жөндеген сияқты біз сондай қызықты жұмыс жасаймыз. Вот она мне открыла в свое время вот двери. И попала в ДТП, в аварию. Получила тяжелую травму позвоночника и осталась 34 года прикованной к постели. Елімізде ерекше қажеттіліктері бар 680 мың адам тіркелген, оның 100 мыңға жуығы 18 жасқа толмаған бала екен. Өкінішке қарай қаншама жан тағдыр тауқыметін татып, қиындыққа қарсы төтеп беріп келеді. Билік пен бұқара сол азаматтарға өмір сүру үшін қолайлы жағдай жасап, барынша қоғамға бейімделуіне ықпал етуі тиіс. Дегенмен, ерекше қажеттілік бар азаматтардың алдында күнделікті қаншама кедергілер кездеседі. Сапалы медициналық қызмет пен білім алу, жұмысқа орналасу және тағысын тағы мәселелер бойынша қайшылықтар бар. Сол себепті олардың құқығын қорғап, проблемаларды билікке жеткізіп тұрақты күрес жүргізу қажырлы да қайсар жандардың ғана қолынан келетін іс. Бүгінгі кейіпкеріміз сол мүдде жолында ұзақ жылдар бойы еңбек етіп келе жатқан адам. Ол Ақтөбе қаласындағы сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығы қоғамдық бірлестігінің төрайымы Құралай Байменова. Я родилась и выросла в Хамдинском районе. А Хамдинский район – это родина 8 героев Советского Союза. Ішінде вот Молдағұлова Алия Нұрмұхамбетовна. Вы понимаете, что біздің бала шағымыз, кезіміз, наверное, и это дало воспитание толчок, что человек всегда должен быть готовым и к труду. Например, если я была на войне, я тоже самое совершила бы подвиг. Я в себе это чувствую. Я встречалась с президентом и рукоплескал весь зал. И когда я выходила, и у меня журналист задал первый вопрос. Что бы вы хотели сказать? Я сказала, я очень жалею, что до этого дня мой отец не дожил. Он бы увидел, что дочь Чабана может быть героем труда Казахстана. Вот я часто встречаюсь со студентами, со школьниками, да, с различной аудиторией. И у меня спрашивают: Құралай апа, как можно стать героем? Қалай батыр болуға болады? Я им говорю, для того, чтобы стать героем, например, труда, ты с 6 лет до 63 лет должен так хорошо работать, жить, ешбір қандай жағымсыз комментарий естірмей соңына. Ты должен быть отличник во всем. И только тогда, в 63 года, вот я лично получила высокое звание, статус Героя труда. И вот недавно мы спорили, вот Герой труда, там, это может быть жылқышы, это может быть малшы, это может быть животновод, это может быть фермер, да? Это может быть шахтер. Впервые даже в странах СНГ героем труда стал человек с инвалидностью, который не работает на прибыль, а который работает с душой, с человеком. И когда вот я выезжаю в другие страны, например, в Китае была, там, в России, да, в Европе была, я когда об этом рассказываю, они очень удивляются. Как в Казахстане такое возможно? Я говорю, представьте себе, потенциал человека, труд человека. Вот у нас чистая демократия. Вот я, допустим, не фабрикант, не заводчик, у меня такой огромной прибыли нет. Но я очень много работаю с населением, с людьми. Потому что на сегодняшний день самое главное – это же общение. Самое главное – вовремя подсказать. У нас не было бы так много суицидов, у нас не было бы так много безобразия в армии, у нас не было бы, вот, допустим, люди не умеют коммуницировать, да, көшеде төбелесе кетеді, бір-бірін көтере алмайды, да, сөздерін. А если бы мы умели бы разговаривать, а если бы мы умели понимать, уважать человека,
Вот над этим нужно сегодня работать. Вот она мне открыла в свое время вот двери, да, получается, от того, что, может быть, каждый из человек, находящийся в трудной жизненной ситуации, пытается вернуться туда, в закрытую дверь, да, ломится. То, что уже безвозвратно, и то, что уже невозможно вернуть, к сожалению. Но Курулай Базарбаева, именно она, это тот человек, который... И вот я ее тоже, вы, наверное, часто у нас сейчас услышите, что люди говорят о том, что я называю Курулай Базарбаеву своей второй мамой. Вот у меня, допустим, есть пара человек, которых оказали на моем жизненном пути вот такой существенный примером, да, вот, допустим, для нас она служит. Вот, и она влияние такое оказала. Көлік апаты оның өмірін өзгерті дегімен жігермен рухын сындырған жоғарбаға танылса да, арманы байланған емес. Оның әр күні күрес өзі үшін ғана емес, басқа да тағдырлас азаматтардың құқығы үшін тоқтаусыз тартыс. Сол талап, сол еңбек нәтижесі емес. Құралай Бәйменованың бастамасымен Ақтөбе қаласында мүгедектерге арналған 2 көп қабатты тұрғын үй салынып, инва-такси іске қосылды. Пандустар талапқа сай салынып, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың шипажайларды ем алуына жағдай жасалды. Бұл атқарылған ауқымды жұмыстардың бірсыпырасы ғана. Случилась большая трагедия. На 90-летие нефти я поехала встречать министра нефтяной газовой промышленности и попала в ДТП, в аварию. Получила тяжелую травму позвоночника и осталась 34 года прикованной к постели. И когда я уже через 2 года вернулась к жизни, еле-еле добралась до коляски, научилась сидеть и водить коляску, я стала думать, нужно работать. Это был 89-й год, значит, 90-91, когда развалилась страна, Советский Союз, Великая империя, да? И тут я попала в такую ситуацию, и я увидела, как много врачей, учителей, просто людей искали, как выйти из тяжелой ситуации. Ситуация в стране была тяжелая. И знаете, какое приняла решение? Я пошла работать на телевидении. Я хотела этим самым помочь городу своему. Давай я тебе эту бумагу все-таки вот так. Мен Курулай Базарбай қызымен көп сөйлесіп жүрмін, сол кезде аңғарған осы қасіретке ұшыраған кезде, трагедия кезінде ол кісі оны соншама бір қиын нәрсе деп қабылдамаған. Ол сынақ, және ол сынақтан мен жеңімпаз ретінде шыққан адам деп өзін қабылдағанда, менде де дәл солай болды. Мен пойыздың астына түсіп, осындай қан жоса болып жатқан кезімде мен өлем деген ой бойымда болған жоқ. Кейін ауруханада жатқан кезінің өзінде әрине қиын болды. Наркоздан кейін шығу қиын болды. Тәнің қиналғанда, жаның қиналғанда, бірақ менің қасымда анам болды. Және менің ойымда мен болашақта мен міндетті түрде білім алам, міндетті түрде протезбен жүріп үйренем, міндетті түрде еңбек етіп, сол еңбегімнің жемісін көрем деген ой болды менде. Түсіндіңіз бе? Сондықтан мен осы Курулай Базарбай қыз сияқты адаммен кездескенім тектен тек емес болар. Ол мына жоғарыдағы Алла тағаланың өзінің бір бізге тағдырға жазып қойған нәрсесі болар деп ойлаймын. Я закончила 8 классов с отличием, и затем я приехала в Актубе, но меня родители привезли. Тут была экспериментальная школа, и где вот выпускались, например, бухгалтеры, медсестры, учителя начальных классов. Это был очень хороший проект, мне кажется. Я выбрала учитель начальных классов. И мы закончили 11 классов, как бы, если не 10, а 11. Но мы уже выпускались специалистами. Кто хотел, я дальше поступила в институт в Гурьевске, да, ПИМНО, педагогика и методика начального обучения. Но до этого я работала в очень глубокой, это совхоз был, новостройка, учитель начальных классов. И я понимала, что это мое призвание. Тут такая ситуация, вообще человек всегда к чему-то приходит сквозь призму какой-то ситуации, трагедии. Я работала директором Дома пионеров в Олкизде. Помните, такие были дома школьников.
потом меня выбрали заведующей районным отделом культуры. И это была такая должность, но она в себе вбирала все. И культуру, и образование, и воспитание. Это очень хорошая сфера деятельности, культура. Графигі енді Құралай Базарбаевнаның мемлекеттік госслужащий дейді ғой, содан кем емес, өте көп адам келеді. Барлық проблемалармен, мүгедектігі бар адамдарда, мүгедектігі жоқ адамдарда. Біздің жаңағы қоғамдық бірлестік 1200 адам бар неде учетта, бірақ ол адамдардан да тыс адамдар келіп, проблемаларын айтып, Құралай Базарбаевнаның көмегіне жүгінеді. Үй мәселесі бірінші проблема, сосын жаңағы денсаулығымызға байланысты мүгедектік алу, әртүрлі проблемалар, жаңағы жұмысқа тұрғызу, мүгедектігі бар адамдарды, мектепке, балабақшаға, в основном енді көбінесе үй мәселесі шаруасын жаңағы келіп сұрайды. Осы кездері жаңағы бізде су апаты болды. Осы бір жыл бойы су апатына кеткен адамдардың проблемасын шешіп келе жатыр, әлі күнге дейін де шешіп келе жатыр Құралай Базарбаевна. Қаншама адам үйлі болды Құралай Базарбаевнаның арқасында, жұмысқа тұрды, көбісі жұмыс істеп, қазір рахметтерін айтып келіп кетіп жүр. Мы в Актобе запустили инватакси в 2005 году, потому что до этого я была в Германии, я видела зарубежный опыт, я там увидела много хорошего, которое привезла в Актобе, в Казахстан, в министерстве показывала, рассказывала, и все это внедрилось благодаря таким активистам первым, как мы. Ертеректе лет 30 назад мы все это, что где увидели, мы привезли в Казахстан. 2012 жылдан бері сентябрь айынан инватакси проекті жоба жұмыс істеп келе жатыр. Қазіргі таңда 29 көлік бар. Бір машинада 10 поездка болады. Күніне 8-9 адам тасымалдайды бір машина. Біздің жобамыз тірек мүшесі зақымдалған 18-ден асқан ересек адамдармен жұмыс жасаймыз. Біздіге қазіргі таңда 350 адамнан астам арыз берді. Балаларға олардың өздерінің жобалары бар, өздерінің мекемелері бар. Ғажап деген мекеме бар, қоғамдық бірлестігі. Солар сол инватакси қызметін жасайды балаларға. У нас были хорошие отношения с исполнительной властью. Вот сегодня у меня работает сейчас 41 человек, 17% из них люди с инвалидностью. Мы создаем рабочие места. У нас у многих высшее образование. Я стеснялся, было тяжело признать в себе свою инвалидность. А тогда, вот она мне тогда, как сейчас я помню, получается, она сказала: Шахана, ты думаешь, вот получается, что твои друзья, твои знакомые, твои родные не знают, что у тебя инвалидность, не знают, что ты сейчас сидишь дома в 4 стенах в заперти. Поверь мне, когда за тобой будет приезжать машина, инватакси служба, когда ты будешь работать, когда будет приезжать, ты будешь выходить в общество, ты очень быстро станешь примером для таких людей, для своего же окружения. Я действительно по возвращению домой призадумался над ее словами. И на следующий же день я вышел на работу в это общественное объединение, стал работать в нем координатором различных проектов. Помимо этого я там вел свой собственный проект, который назывался «Город моими глазами». Құралай Базарбайқызымен 1999 жылы тамыз айында таныстым. Танысқан кезеңім біздің Ақтөбе қаласында мылтық атудан жарыс болып жатты. Сол күні Құралай Базарбайқызы жанкүйер ретінде келді. Және ең алғашқы маған ұнағаны ол кісі сол кезеңде арбадағы қыздардың арасындағы алғашқы сұлулық конкурсын ұйымдастырушы ретінде таныстырды өзін. Және сол сұлулық конкурсына мені шақырды. Сөйтіп, сол тамыз айының аяғында мен осы қоғамдық бірлестіктің ұйымдастырған арбадағы арулар атты конкурсына қатысып, сол жерде жүлделі орынға ие болдым. Құралай Базарбаевна енді маған көп енді жасырмай
көп көмектесті. Біріншіден жұмысқа алды, былай керек кезде материалдық көмек керек болса да олай да көмектесіп жүрді. Содан кейін үкіметтен мен пәтер алдым, сол жағынан да жақсы көмектесті. Және мен тұрмыс құрғанда менің тойымды жасап берген осы Құралай Базарбаевна. Тегін үкіметтен берілетін пәтер ғой. Енді соны ол кезде мен туысқандарымның үйінде кішкентай баламен тұрып аттым да. Сол кезде апайдың енді маған жаны ашып тез алуыма көмектесті да. Я с 11 лет доила коров. Я могла быть фермером. А та работа, которой я занимаюсь, когда человек уже ослабел, он в себя не верит, он в депрессии, а я его вытащила, я с ним поработала, он женился, он родил детей, я же умножила его состояние. Это не прибыльно, но это для государства та же демографическая политика. Но совершенно без денег. Я считаю, что это очень важная работа. Менің шыңдалуыма, менің өмірлік жолымның қызықты және мағыналы мәнді болуына үлкен роль атқарған адам. Және егер де осы Құралай Базарбайқызын мен тағдыр кездестірмесе, мен қай жерде болар едім деп ойлаймын да. Мүмкін жоғарғы оқу орнын бітірдім, бір жерде жұмыс жасап, бір жердің тетігін ұстап отырар ма едім, бірақ дәл қазіргідей менің өмірім толыққанды мағыналы болар ма еді деген ой туындайды. Және өмірімнің осы ең қызықты мағыналы сәттерін осы біздің қоғамдық бірлестіктердің жобаларының аясында өткеріп отырмын. Біздің қоғамдық бірлестікте 1000-нан астам мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар, көпшілігі тірек мүшесі зақымдалған азаматтар. Я работала 3 года в районе, потом 2 года я работала в области. А в области я работала, значит, на телевидении, основала журнал на областном телевидении, вот «Сила духа», для того, чтобы поддержать вот очень много людей, которые в таком же положении, как и я. В то время не только до людей с инвалидностью. Сау-саламат адамдар не знали, что делать, чем заниматься. Помните? Очень было трудно. И я решила основать вот сообщество парализованных граждан. Мен осы қоғамда жұмыс істегенде маған керісінше қызық болды. Адамдар келеді, проблемасын айтады, өмірден түңіледі. А біз адамдармен жанын түсіну арқылы, олардың жан жарасын емдеу арқылы өмірге деген қызығушылығын арттырып, сол бағытта жұмыс жасадық. Және өте қызық. Бұл бір көп адамдар техникамен жұмыс жасайды ғой. Мысалы, жөндегеннен кейін қандай бір ләззат алады, мысалы да, бұзылып қалса. Сол сияқты адамның бір бұзылып қалған бір бөлшегін жөндеген сияқты біз сондай қызықты жұмыс жасаймыз. Вы знаете, наша область отличается тем, что, получается, вот по соседству с нами здесь находится единственный дом, который был построен для лиц с инвалидностью, специально разработанный, специально спроектированный. И таких домов у нас 2. Насколько я знаю, нигде ни в других регионах такого нету. Наша область – это единственная область, которая там отправляла трудящихся ребят с инвалидностью. Вот всегда Құралай Базарбаевна всегда из числа своего сообщества, да, вот членов своей команды, получается. А также обязательно в эту команду она включала ребят новеньких. Вот в свое время я тоже так оказался среди членов той поездки. Вы знаете, нас тогда отправляли в Крым на санаторно-курортное лечение. Насколько я знаю, нигде такого нет. Это все работа Құралай Базарбаевны. Это моя просто жизнь. Вот кому-то сделать нужно свадьбу, кому-то помочь там-то, кому-то, допустим, да, учиться. Сколько мы людей выучили, сколько людей в Крым возили на реабилитацию, когда в Казахстане нет, репцентров нет до сих пор. А я с 2000 по 2014 годы возила на реабилитацию за счет недропользователей. Это очень трудно, такие большие деньги у них взять, чтобы 150 человек повезти. Я в семье старшая, и
Отец у нас с 5 часов уходил на работу. О заманда біздің әкелеріміз үйде диванда жатпайтын. Они все время работали. А мама доила коров с утра до вечера. Потому что 5-6 сиыр аулада, еще фермадағы доярка. Жұмыс. Мы вот все очень хорошо учились. И я думаю, что наше детство, именно детство, нас научило трудолюбию. У меня вот дети мои, у меня сын один, он работает по своей стезе, он не публичный. У публичных людей дети бывают скромными. Это редко, это артисты своих детей, они тащат на сцену. А где вот социальная работа, она тяжелая, она страшно тяжелая. Потом здесь же нет красочных этих фейерверков, да? Здесь же слезы, боль. Вот. Сын у меня своим делом занимается, сноха у меня красавица, 2 внучки красавицы. Вот. И, в принципе, у меня семья такая небольшая, один сын, вот, дочь с ребенком, она живет отдельно. Все. Папа умер, муж в прошлом году умер, который вложил в меня все. И мама есть 85 лет, но, к сожалению, у нее деменция, она меня не узнает. И мы в день 10 раз здороваемся, сенгамсын. Ол кісі енді өзіңіз білесіз, әлеуметтік салада жұмыс жасайды. Ол кісінің патриоттық сезімі, адамгершілігі, жан-жағына деген, жаңағы ортасына деген көзқарасы әрине ерекше. Мен ойлаймын, ол әлгі бұл ретте дара туған жаңағы азаматша деп ойлаймын, себебі ол кісі өте шыншыл, өте еңбекқор. Мысалы, қандай да бір шаруа болса да, оған немқұрайды қарамайды. Мен мүмкін енді дос болып жүрміз осы күнге дейін. Мен ойлаймын, оны сыйлауға тұрарлық қасиеттері өте-өте көп. Оның жаңағы тек қана еңбекке ғана көзқарасы емес, мысалы, адамдармен мысалы сөйлескенде оларға ұғындырып, жаңағы дұрыс бағыт бере алатын деңгейде мысалы түсіндіре алады. Вот сейчас мы же часто говорим, но почему дети не хотят трудиться? Потому что у наших детей комфортное детство. А у нас детство было трудолюбивое. С 11 лет я доила коров. В 16 лет мы уже работали как взрослые. А в 14 лет мы уже, собственно, считали себя старшеклассниками и были очень ответственные. Наверное, вот наш сегодняшний, вот, скажем, статус, он начало брал еще глубокого детства, где надо было трудиться, где нужна была ответственность, где ты был октябренком, пионером. В общем, вот эта идеология, я сейчас очень сокрушаюсь, что у нас нет идеологии. А что такое идеология? Это своего рода внутренний тормоз. Это ревизия человека. Когда мы знаем, так поступать нельзя, так вести себя нельзя. Надо любить там родину, соседа, работу. Надо качественно работать. Это у нас из советского прошлого. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің сайлау алды бағдарламасына ерекше қажеттілігі бар азаматтарға бірдей мүмкіндік жасауға міндеттіміз деген болатын. Осы бағытта жыл сайын ауқымды жұмыстар атқарылып, түрлі жобалар жүзеге асып жатыр. Президент мүмкіндігі шектеулі жандарды назардан тыс қалдырмай, үнемі қолдауды қуаттап келеді. Ал сол істі одан әрі күшейтіп дамыта түсуде Құралай Бәйменова сияқты еңбек ерлерінің үлесі зор. Қазақстан ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін ең қолайлы, ең жайлы және тең құқылы мемлекет болуы басты міндет.